Сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бірге Іңкәрмен бірге каналы. Және де мен сіздерге айта кетейін, мен бумажный сюрпризде түсіретін боламын. Көбінесе бумажный сюрприз деуге болады. Бізде ол да карта, карта болады. Карта деген осындай пакетиктер болады. Карта деген олар қызық пакетиктер, себебі олар салфеткадан жасалған. Ал екіншіде сөздерді тап, қандай сөз шығады, сіздер білетін боласыздар онда қандай сөз шығатынын. Ал екіншіде мен әлі екіншіде сол болды. А мен әлі төрт пакетик жасауым керек. Мен тағы да пакетиктер, қыздардың есімі деген пакетик жасаймын, содан кейін ұлдардың есімі деген пакетик жасаймын. Қандай қызықты! Топиктер пакетигі, топик пакетик, и потом смешарики пакетик. Смешарики деген видеоны бәрілеріңіз көрген шығарсыздар, енді оны көрмеу вообще мүмкін емес. Ол кәдімгі ютубта да болады, телевизорде де, конечно, отауда да болады. Барлық адамда отау болады, ал телевизор жоқтарда енді білмеймін, өкінішке орай. Және де сіздердің барлықтарыңызде бар шығар, бізде де отау да бар және ютубта бар. Кейбір кезде ютуб істемей қалады, қуып өзі, сол кезде көрмей қаламыз негізі. Және де сіздер білетін шығарсыздар, Арудың әлемі, ол өте қызықты әлем. Ода басында ол бумажный сюрприз жасап түсірген, содан кейін ол түсірмей кетті, не екенін білмеймін. Негізі күшті болып көріп келе жатқанмын, содан кейін түсірмей кетті. Солай. Және де енді мен осындай көп пакетиктер жасайтын боламын. Мен оның каналына тіркелгенмін, подписаться жасағанмын, ал сіздер де жасаңыздар. Және де мен ойымша, өзім ойымша, реальность и ожидание деген пакетик жасайын ба деп ойлап жүрмін. Бірінші мен осы төрт пакетикті жасап алайын, содан кейін новый коллекцияға сол болуы мүмкін. Сіздерге алдын ала айтып қояйын дегенмін. Сол сияқты ойларым бар. Енді қош, өкінішке орай, қош, сау болыңыздар. Біздің уақытымыз өтті, уже 2 минут болды мен сөйлеп жатқаным, аузым жабылмай. Және де мен осындай пакеттер жасағанды ұнатамын. Сосын кейін бізде не бар? Мынандай, осындай русалка бар. Осы русалкамен мен каталогымды безендіретін шығармын. Және де мен единорог коллекциясын жасап жатырмын, жасап жатырмын болғанда, жасаймын. Оны мен уже наклейкаларын жасап қойдым, енді өзінің пакетигін қана жасау ғана қалды. Және мен сіздермен, өкінішке орай, қоштасатын уақытым болды. Уже мен сөйлеп жатқаныма 2 минут 55 секунд болды, уже 3 минут деуге болады. Жарайды, енді сау болыңыздар.